Bugün deyin haberlağanımızda Aktobe futbol komandası merzimden burun Premier Liga'a ötti. Jeñisti jolun jalgağan ujum jeksenbi günü kalağa oraldı. Komanda jankerler men jaqındarı ayaq topşılardı äwejaydan qarsı aldı. Birinci Liga чемпиондарының алдағы жоспар туралы келесі бейнематериалда. Бул күн Ақтөбе футбол командасының жанкүйерлері үшін мейрам болды. Дәл осындай мерекелік көңіл-күймен олар жеңімпаздарды күтіп алды. Айта кетейік, жергілікті команда Қазақстан 1-ші лигасының 12 турында сәтті ойын көрсетіп, Премьер лигаға мерзімінен бұрын шықты. Как любой чемпионат, первая лига, она была нелегка. Бірінші лигадағы ойындар да оңай болған жоқ, бірақ біздің мақсатымыз айқын, меже анық. Әр ойында ұпай жинауға күш салдық. Шымкент қаласындағы алғашқы айналымда бірінші орынға шықтық. Бәрінен көп гол соқтық. Жарақат алған ойыншыларымыз да болды. Басшылық алдымызға қандай тапсырма қойса, біз оны 100%-ға орындадық деп айта аламын. Қолдау көрсеткен облыс әкіміне басшылыққа алғысымызды білдіреміз. Ақтөбелік аяқ топшылар өздеріне қолдау көрсеткен жанкүйерлерге риза. Олар алдағы ойындарда сенім үдесінен шығу үшін барын салатынын айтады. Жаңа жылдан кейін бұйырса келесі жылға уже дайындықты бастаймыз. Келесі жылға бізде үлкен мақсаттар бар. Ол біріншіден бірінші лигада менімше келесі жылы біз бірінші лигада мақсат қалу емес, біз бірден жоғарғы мақсаттар қойып, ол жақта бірден мүмкін Еуропаға да көз салуымыз керек. Себебі біздің команда ол бірінші лигаға да және Премьер Лиганың соңғы орындарына жарысатын команда емес. Ақтөбе осы да тек бірінші орындарға таласатын команда болып табылады. Жақсы нәтижеге жету үшін үздіксіз жаттығу қажет екені белгілі. Осы ретте аяқ допшылардың дайындығы бақылауда болады дейді клуб басшылығы. Действительно, этот чемпионат был для нас и для всех казахстанцев, для всех футбольных клубов. Қазақстан Премьер Лигасы өте жауапты кезең. Сол себепті жұмыс еселенеді. Қазіргі сәтте біз демалсыз жаттығуды жалғастырамыз. Алдымызда мақсат көп. Клуб ойыншылары мен жаттықтырушылар құрамы қайта жасақталады. Еліміз бойынша ең мықты жанкүйері бар Ақтөбе командасының жеңісті күндері жалғассын деп сенейік. Дархан Мектепбай, Жансай Әбдікәрімова, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.